Астана уақыты бойынша сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Өткен жылы қол жеткізген нәтижені саралап, болашаққа бағытты айқындау. Бүгін еліміздегі түрлі саланың тізгінін ұстап тұрған министрлер мен әр өңірдің әкімдері үкіметтің кеңейтілген отырысында бас қосады. Жиында 2018 жылғы еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы жағдайы қорытындыланып, дамытуды қажет ететін негізгі бағыттар сарапқа салынады. Қазір үкімет үйінен әріптесім Талғатбек Әбдіқожа тікелей байланысқа шығуға дайын. Талғатбек, қайырлы таң. Үкімет үйіндегі ахуал қалай? Қандай тың ақпараттарыңыз бар? Қайырлы таң, рахмет, Жанар. Кеңейтілген отырыстың басталуында шамамен 2 сағаттай уақыт бар. Дегенмен жиынға қатысушылардың алды келіп жатыр. Биылғы отырысқа елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысады деп күтілуде. Жалпы ел үкіметінің былтыр атқарған істеріне көз жүгіртер болсақ, 2018 жыл Қазақстан экономикасы үшін жемісті болды деуге негіз бар. Өйткені шикізатқа тәуелділікті азайтып, өңдеу өнеркәсібін ширататын жаңа кәсіпорындардың қатарының артқанын көз көрді. Осының арқасында болар, ішкі жалпы өнім биылда 4%-дық өсім көрсетті. Әлемдік геосаясаттағы күрделі ахуал, соның ішінде сауда санкциялары өршіп тұрған тұста, өнімділікті кемітіп алмаудың өзі жетістік дейді сарапшылар. Енді салалар бойынша жіктеп айтсақ, 2018-де өнеркәсіп өндірісінің көлемімен құрылыс саласы 4,1%-дан, ауыл шаруашылығының өндірісі 3,4%-ға өсті. Сонымен қатар былтыр елімізде 1 000 000 тұрғыны бар. Үшінші жаңа мегаполис пайда болды. Сондай-ақ Түркістан облысы құрылды. Бұл әрине халық санының артып жатқанын айғақтайды. Кеше ғана осы Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев елбасыға есеп бергенде, аймақтағы баспана құрылысын дамытуға 37,5 миллиард теңге бөлінгенін айтты. Жалпы жетістікті тізе берсек жетіп жатыр, бірақ кемшін тұстарда жоқ емес. Оның барлығы бүгін назарға ілініп, жою жолдары талқыланады деген болжам бар. Жанар, әзірге менде бар ақпарат осы. Алдағы жаңалықтарда жиын жайлы толық қанды мәлімет беретін боламыз. Сондықтан жаңалық күтіңіздер. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізде сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Талғатбек Әбдіқожа болатын. Жалғастырайық, бүгінде елімізде бұрын соңды өндірілмеген 500-дей жаңа өнім түрлері шығарылады. Отандық тауарларды әлемнің 110 елі тұтынады. Бұл индустрияландыру аясындағы мемлекеттік бағдарламалардың жемісі. Оның үстіне жоба аясында жаңа жұмыс орындары ашылып, мыңдаған адам екі қолға бір күрек тапты. Тақырыпты тілші тарқатады. Қазақстанда 2019 жылдың соңына қарай өндеу өнеркәсібіндегі еңбек өнімділігі 40% артады. Еліміз Еуразиялық экономикалық одақ аясында нақты өндеу саласы жолға қойылған жалғыз мемлекет. Аграрлық сектор мен өндірістік активтерді қатар өргізген сыр елінің еңбекқор халқы шикізаттық бағыттан терең өндеуге ден қойып отыр. Өңірде биыл елімізде баламасы жоқ шыны шығару зауыты іске қосылады. Сондай-ақ кальцилендірілген сода, керамикалық плита және керамогранит өндірісі жобалары бастау алмақ. Жалпы Қызылорда облысында қос индустриалды 5 жылдық аясында 24 жоба жүзеге асырылды. Құрылысына 150 миллиард теңге жұмсалған кәсіпорындардың өнімдері экспортқа шығарылады. Экспорт демекші, Қарағанды облысында өткен жылы өнеркәсіптегі өндіріс көлемі 2,5 триллион теңгеге жеткен. Шетелге жіберілетін тауардың үлесі де 12%-ке артты. Кенді өңірде 30 ірі инвестициялық жоба жүзеге асуда. Қазірдің өзінде аймаққа 470 миллиард теңге инвестиция тартылған. Жоспарда ауқымды. Жоспарларға келетін болсақ, 2019 жылы өнеркәсіптің 4,5%-ға немесе 2,7 триллионға өсу қамтамасыз етіледі. Болат өндірісі 4 миллион тоннадан астам, мыс өндірісі 50 мың тоннаға өткен жылдан артық қамтамасыз етіледі. Жалпы өнеркәсіпті дамыту және инвестицияларды тарту оң серпінге ие.
Ал Костанайдағы автозауд былтыр 12 мыңға жуық жеңіл ауыр көлік түрлерін шығарды. Оның барлығы дерлік өз тұтынушыларын тапқан. Шығарылған автобус, коммерциялық және жеңіл көліктердің 90% ішкі нарықта кәдеге жарауда. Экспорт ауқымы да артқан. Өткен жылы шетелге 840 миллион теңгенің темір тұлпары жөнелтілді. Негізгі тұтынушылар Тәжікстан және Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттері. Биыл өндіріс көлемін 20 мыңға жеткізу жоспар тұр. География экспорта будет расширяться. Биыл кем дегенде 1,5 мың автокөлікті сыртқа өткіземіз деген жоспарымыз бар. Негізгі тұтынушымыз әрине Ресей, одан қалды Қырғызстан, Тәжікстан, сосын Әзербайжан жағы да қарастырылып отыр. Өндіріс көлемінің ұлғаюына модельдер желісінің кеңеюі және жаңа көлік түрлерін барынша игеру ықпал етеді. Өткенге көз жүгіртсек, Қазақстандағы өндеу өнеркәсібі 3 есеге артқан. Көрсеткіш еселене береді. Мерей Мұратханқызы, Хабар 24. Еліміздің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткішін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының Алматы қаласындағы өкілдігінің басшысы Әсел Әбеннен сұрап білсек. Әсел ханым, қайырлы таң. Еліміздегі инфляция 5,3% деңгейде. Бұл қаншалықты жақсы көрсеткіш? Осы ретте айтыңызшы, халықтың табысы инфляция көрсеткішіне сай келе ме? Саламатсыз ба, қайырлы таң. Жалпы қарастырғандай аталып отырған көрсеткіш инфляция деңгейі 5,3%. Жалпы қарағанда жаман көрсеткіш емес. Өйткені 2018 жылдың басында жасалып отырған болжама бойынша инфляция деңгейі 5-7% аралығында болжамдалған. Соған осыған сүйеніп отырсақ, осыған сүйене қарасақ, макроэкономикалық саясатымыз нәтижелі болды деп айтсақ та болады. Әрине, инфляция өсуі, инфляция нығаюы халықтың әлеуметтік жағдайына әсерін тигізеді. Бірақ та бүгінгі таңда осы инфляцияның 5,3% құрағаны төменгі деңгейдің белгіленген төменгі деңгейінен сәл ғана өскені жақсы нәтиже деп айтсақ та болады. Сонымен қатар әлеуметтік жағдайға байланысты болса қарастырсақ, әлеуметтік еліміздегі әлеуметтік жағдай, халықтың әлеуметтік жағдайын нығайтуға, халықтың әл-ауқатын өсуіне байланысты көптеген бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Осы елбасының халыққа арналған соңғы жолдамалардың негізі тақырыбы болып табылады. Мысалы қарастырған, осыған байланысты осы іске асылып отырған бағдарламардың нәтижелері бар деп айтсақ та болады. Ал енді халықтың әлеуметтік жағдайын қарастырсақ, осының ішінде бір негізгі көрсеткіштің бірі халықтың әлеуметтік өмір сүру деңгейін көрсеткіштің негізгі бір көрсеткіші ол халықтың ақшалай табысы болып табылады. Егер де 2018 жылдың 3-ші квартал мәліметтері бойынша берілген мәліметтер қарастырсақ, халықтың атаулы ақша табысы 4,3%-ға өсті, нақтысы 3,7%-ға өсті. Ал енді халықтың жалпы халықтың орташа жалпы санына байланысты, жан басына шыққанда осы атаулы нақты ақшалай табыс, ақшалай табыс 14,3%-ға өсті, ал нақтысы 7,9%-ға өсті. Еліміз баспана құрылысына ерекше мән беріп отыр. Салынып жатқан үйлер саны мен халықтың пәтермен қамтылу көрсеткіші
қаншалықты үдеден шығады? Әрине, тұрғын үй жағдай мәселесі халқымызға өте маңызды болып табылады. Осыған байланысты мемлекет тарапынан бірнеше бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Оның ішінде нұрлы жер және 7-20-25 бағдарламалары. Осы тұрғын үй Тұрғын үй халыққа қолжетімді болу үшін мемлекет тарапынан осы бағдарламалар жүзеге асырылып отыр. Былтыр 2018 жылдың нәтижесі бойынша тұрғын үй құрылысында 1162 миллиард теңге көлемінде салынды. Ал жалпы шаршы жалпы алаңы 12 миллион 500 мың шаршы метрден асты. Сонымен қатар осы тұрғын үй құрылысына әсер ететін көптеген факторлар бар. Соның арасында негізгісі ол халықтың табыс қабілеттілігі, халықтың төлем қабілеттілігі болып табылады. Сондықтан осы бағдарламалар осы халықтың жаңадан салынып жатқан пәтерлерге, жаңадан салынып жатқан баспаналарға қол жетімді болуына көмектеседі. Әсел ғаным, соңғы сұрақ болсын. Соңғы бір тәулікте ұлттық валютамыз 3 теңгеге құлдырады. Сіздің ойыңызша доллар бағамы қалай құбылуы мүмкін? Енді ұзақ мерзімге осы курстың құбылуына болжам жасау өте экономиканың тұрақтысына байланысты қиын болып табылады, бірақ қысқа мерзімде курстың деңгейі белгіленген коридорда болу тиіс, яғни көп өсуі мүмкін емес. Әсел ханым, ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Сарапшылардың сөзінше, өткен жылы елімізде 12 миллионнан астам шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген. Көш басында Астана мен Алматы қалалар тұр. Үштікті Маңғыстау облысы түйіндеді. Бой көтерген баспана көлемінің 40% осы өңірлерге тиесілі. Тізім соңына Қостанай, Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстары жайғасқан. Айталық, Астықты өлкеде өткен жылы 300 мыңнан аса шаршы метр тұрғын үй тұрғызылыпты. Керекуде 280 мың, ал солтүстік Қазақстан облысында 220 мың шаршы метр баспана ел игілігіне берілген. Ең жоғарғы жалақы еліміздің қай өңірлерінде? Ұлттық экономика министрлігінің мамандары бұл сауалға жауап тапқан. Олардың деректеріне сенсек, Тау-кен өнеркәсібінде және мұнай-газ саласында еңбек ететіндердің айлық ақысы орта есеппен 370 мың теңгеге жуықтайды. Екінші орында қаржы және сақтандыру ісімен айналысатындар еншілепті. Олардың табысы айына 310 мың теңге, үздік үштікті ғылыми және техникалық жұмыстарды атқаратындар түйіндеген. Бұл салада қызмет қылып жүргендер айына 290 мың теңге алады, ал білім саласында орман және балық шаруашылық әлеуметтік қызмет көрсету ісінде еңбек етіп жүргендердің айлық табысы өзгелерге қарағанда анағұрлым аз екен. Ал Түркістан облысы өткен жылы көкөніс, картоп, бақша дақылдарын 2,19 миллион тонна өнім жинап, рекордты көрсеткішке қол жеткізді. Бұл республикалық үлестің 43% қамтиды. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бадрахов айтты. Егістікті әртараптандырудың арқасында жиналған өнімнің 500 мың тоннаға жуығы Ресей, Беларусь, Латвия, Германия мемлекеттеріне экспортталса, 1 миллион тоннасы еліміздің солтүстік өңірлеріне жөнелтілген. Бұдан бөлек мақта дақылының гектар түсімділігіне де оң нәтиже бар. Онда барлығы 340 мың, 10-7 мың тонна мақта жиналған. Өңірдегі қарқынды баулардың көлемі 2800 гектарға жеткізіліп, жеміс-жидектен 118 мың тонна өнім алыныпты. Сонда Қазақстанға жемістің 40%-ын Түркістан облысы беретін ескерсек, 2018 жылы жүзімнен 73 мың тонна өнім жиналып, республикадағы үлестің 73%-ын қамтыған. Жалпы
өткен жылы ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс көлемі 2017 жылмен салыстырғанда 15,1 мың гектарға артып, 813,15 мың гектарға жеткен. Жаңа технологияларды транспорттеу бойынша биылғы жылы тамшылатып суғару әдісі 2018 жылы 7174 гектарға салынып, барлығы 65 мың гектарға орналастырылды. Жылы жайдың көлемі жаңадан 181 гектарға салынып, жалпы көлемі 1344 гектарға жеткізілді. Аталған екі технология бойынша да республикада 73-75 пайызын құрап отырмыз. Өткен жылы еліміздегі сыртқы сауда айналымы 84 миллиард доллардан асты. Евразиялық экономикалық одақпен байланыс аясында 5,3 миллиард доллардың өнімі саудаланған. Мен тізгінді экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызына берем. Мерей, қайырлы таң. Импорт пен экспорт ел әлеуетінің артуына қалай ықпал етіп жатыр? Қайырлы таң, қадірменді көрермен. Рахмет, Жанар. Қазақстанда шығарылған өнімдер әлемнің бірқатар елінде сұранысқа ие. Соның дәлелі болар, көрсеткіштер жыл сайын жаңарып отырады. Бұл туралы толығырақ сәлден кейін айтып берем. В 2023 жылы елдегі экспорт көлемі 65 миллиард доллардан асуы тиіс. Биылғы меже 54,1 миллиард долларды құрайды. Өткен жылы да Қазақстан 54 миллиард доллардың өнімін саудалаған. Статистикаға сүйенсек, Италияға 10 миллиард доллардың тауары сатылыпты. Жалпы бұл мемлекет еліміздің ірі сауда серіктестерінің бірі. Қазір Қазақстанда 300-ге тарта ортақ кәсіпорындар жұмыс істеуде. Басты бағыт машина жасау, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс және тау-кен салалары. Нидерланды, Қытай, Ресейге де қомақты өнім жөнелтілген. Импорт болса 30 миллиард долларға жуықтады. Ірі импортер Ресей Федерациясы. Олардан 11 миллиард доллардың өнімін алдық. Жалпы 2023 жылға дейінгі мақсат көрсеткішті 39 миллиард доллардан асыру. Жалғастырамыз, қазақстандықтар ақшасын 4 теңгемен сақтауды жөн көрет. Ұлттық банктің мәліметі бойынша өткен жылы мұндай депозит үлесі 4,13 триллион теңгеге жеткен. Оның пайыздық мөлшерлемесі де жоғарылау. 2017 жылы бұл көрсеткіш 4 триллионға жетер жетпес болды. Айта кетейік, бүгінде жеке тұлғалардың ұлттық валютамен депозит ашу шарттары өзгерген. Ол бойынша салымдар мерзімді, мерзімсіз және жинақ болып жіктеледі. Ал сыйақы мөлшерлемесі салымның түрі мен мерзіміне, уақытынан бұрын алу құқығы мен толықтыру құқығына байланысты қаралады. Ел бойынша 27 банк кепілдік депозит жүйесіне қатысады. Мерей, сіздің ойыңызша, қандай банктен депозит ашу тиімді? Жанар, әр банктің өз шарты бар, дегенмен мамандар жылдық мөлшерлемесі 12-13 пайыздан асатын банктерді таңдауға кеңес береді. Қазақстандағы валюта айырбастау орындарында 5 келге жуық 140 дана алтын құймалар сатылған. Бүгінде халық арасында алтын құймаларға деген қызығушылық артып тұр. Енді Астанадағы айырбастау орындарында да алтыннан сыбаға алу мүмкіндігі тумақ. Қазір еліміздің 50 ақша айырбастау пунктінде 5-пен 100 грамм аралығындағы құймалар сатылып жатыр. Олардың бағасы кәдімгі валюта бағамының жанында көрсетіліп тұрады. Соңғы 5 жылда елімізде алтынның троя унциясы 1300 долларға артқан. Мамандар бағалы металды табысты инвестицияға балайды. Еліміздің ұлттық банкінің ақша айырбастау пункттеріне алтын кесектерді сату жөніндегі бағдарламаға қатысу туралы ұсынысын қауымдастық оң қабылдады. Өйткені ақша айырбастау пункттері үшін қосымша шығынды талап етпейді. Техникалық тұрғыда барлық пункттер арнайы дабылға қышуымен және қауіпсіздік құралдармен жабдықталған. Онымен қатар күзет қызметі бар. Сондықтан біз бірден келістік. Соңғы ақпарат, елімізде бас тау-кен кәсіпорны никель концентратын шетелге шығармақ. Ұжым өз өнімдерін ұсыну арқылы 8-10 миллион доллар көлемінде инвестиция тартуды көздеп отыр. Қазір кәсіпорын қуаты 90%-ға тең. Биылғы таза табысы 2,5 миллиард теңгеден асуы ықтимал. Жалпы әлемде өткен жылы никель өндірісі 7%-дан асқан. Австралия, Бразилия, Германия, Греция, Италия, Куба, Норвегия, Португалия, Ресей, Ұлыбритания, Финляндия, Швеция, Франция, Жапония сияқты елдер аталмыш түсті металдан өндірумен айналысады. Ал кассадегі соңғы сатылым бойынша доллардың теңгеге шаққандағы бағамы 380 теңге 97 тиынға сатылып жатыр. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.
Бүгін мәжілістің жалпы отырысында үш мәселе қаралады. Оның арасында көлік туралы заң егжей-тегжейлі қаралмақ. Депутаттар талқысына тағығандай заң жобалар түспек. Ол туралы парламентте жүрген әріптесім Аслан Қаженовтен сұрап білейік. Аслан, төменгі палатада қаралатын заңдарды жіп кетсең. Рахмет, Жанар. Расменде қазір парламент мәжілісінің қабырғасында үш мәселе қаралып жатыр. Оның ішіндегі ең негізгісі деп, мына көлік мәселесіне қатысты заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтыруларды айтуға болады. Яғни арнайы жұмыс тобы еліміздегі жүк және жолаушы тасымалына қатысты қызметтерді жетілдіру, реттеуге қатысты нақты ұсыныстар алға тартып отыр. Бұған қоса еліміздегі темір жол, теңіз және тас жолдағы көлік қатынасын реттейтін ұлттық заңнаманы халықаралық талаптарға сай қылу мақсат тұр. Сонымен қатар кедендік рәсімдерді жеңілдету және жетілдіруге қатысты да тетіктер бар. Арнайы жұмыс тобы қоғамда жиі көтерілетін мәселелерді де негізге алыпты бұл жолы. Оның ішінде мынау такси қызметіне байланысты мобильдік қосымшаларды жетілдіру, реттеу, одан кейін ірі габаритті, жаңа көлемі аса үлкен және жаңа сұйық немесе бөлінбейтін жүктерді тасымалдайтын жаңа жүк көліктеріне арнайы рұқсат беру мәселесі бар. Тағы бір мәселе бұл Қазақстан Республикасынан тыс жерде тіркелген көліктерді есепке алу тәртібін реттеу мәселелері. Енді жалпы алғанда жұмыс тобы осындай 300-ден астам түзету енгізіп отыр. Бұл бір мәселе. Екіншісі көтерілетін мәселе ол мынау ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттер арасындағы ақпараттық қауіпсіздікке қатысты ынтымақтастық, яғни қазіргі жаһандану дәуірінде жаңа ақпараттық саласына келетін әртүрлі қиындықтар және кедергілер бар, оны жаңа бірлесіп күресуге қатысты мәселе заң жүзінде бекітілмек. Ал бүгін қаралатын үшінші мәселе бұл Қазақстан Республикасы үкіметі мен Беларус Республикасы үкіметі арасындағы қорғаныс саласындағы ұйымдардың өзара ынтымақтастығы, яғни әскери мақсаттағы өнімдерді бірлесіп өндіру, жетілдіру, монтаждау, жаңғырту және жөндеуге қатысты атқарылатын жаңа бірлесіп атқарылатын жұмыстарды құжатпен бекіту ұсынылып отыр. Яғни ол алдағы минуттарда қаралады. Міне, жаңа айтып өттіңіз, мәжіліс отырысы жаңа ғана басталды және біздің тікелей эфирмен қазір параллель өтіп жатыр. Сондықтан нақты қандай ұсыныстар жазылды, нендей шешімдер қабылданды, біз оны алдағы сағаттың жаңалықтарында толықтырып айтамыз. Сөз кезегі студияда. Рахмет, естеріңізде сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов болатын. Алматылық ғалымдар еліміздегі барлық мекемелерге жасыл кеңсе жобасын ұсынып отыр. Бұл бастаманы қолға алып, пайдалануға кез келген кәсіпорынның әлеуеті жетеді дейді жоба авторлары. Мәселен, Жапонияда әр кәсіпорын жанында пайдаланылған қағаздар, ас қалдықтары және пластикалық бұйымдарды қайта өңдейтін шағын зауыттар бар. Қазақстандық ғалымдар ұсынып отырған жоба үш бағдарламадан тұрады. Ең бастысы шығынды барын жазайту. Мысалы, кеңсе қағаздарын үнемдеу үшін электронды құжат алмасу жүйесін енгізу керек. Немесе қағаздың екінші жағын пайдалану, ал үшінші қалдықтарды өңдеп кәдеге жарату. Әр бағдарламаны жүзеге асыру үшін шамамен 500 мыңнан 2 миллион теңге аралығында инвестиция қажет. Что такое зеленый офис организации? Жасыл кеңсе жобасы компаниялармен өндіріс орындарындағы шығынды барынша азайтуға мүмкіндік береді. Яғни электр қуатын үнемді технологияға ауыстырып, түрлі қалдықтарды қайта өңдеуді қолға алу керек. Бұл қоршаған ортаның тазалығын сақтауға да ықпал етеді. Ал жобаға жұмсалған қаржы болашақта еселеніп қайтары сөзсіз. Оңтүстік Корея үкіметі зиянды қалдықтардың ауаға таралуына қарсы елде арнайы бағдарламалар қабылданып, түрлі шаралар қолға алынды. Қазір Чеджу аралында қоршаған ортаға зиян тигізетін көліктер саны қысқарып, күн мен жел электр станциялары артып келеді. Оңтүстіктегі Чеджуду аралы елдегі халқы ең аз провинция. Мұнда небары 692 мың адам тұрады. Бір қызығы, мұнда жылына 15 миллионнан аса турист келеді. Елдің ең танымал шипажайы 10 жылдан кейін өзін толығымен электр энергиясымен қамтамасыз ететін аймаққа айналуы мүмкін. Оңтүстік Корея бұл бастаманы 2012 жылы қолға алған. Жұмыстың барлығы онлайн түрде қадағаланып келеді. Экранда желдің жылдамдығы мен бағыты көрсетілген, жел мен күн электр станциялары өндірген қуаты туралы мәлімет бар.
Осыдан 7 жыл бұрын аралда жел мен күн қуатынан қажетті электроэнергияның тек 5% өндірілсе, 2017 жылы бұл көрсеткіш 13,5%-ден асты. Әр қайсының қуаты 3 мегаватт болатын 10 жел электростанциясын Кореяның ірі корпорациясы салған. Олар провинция басшылығы мен станцияларды 20 жыл басқару жөнінде келісім шарт жасасқан. Компания құрал сайманға кеткен шығындарын 14 жылда ақтап алады, ал қалған 6 жыл таза пайда келеді. 85000 мегаватт аурыл сенсанаго исмия. Жел қондырғыларымыз жылына 85000 мегаватт сағат өндіреді, және 25000 отбасыны электр қуатымен қамтып отыр. 20 жылдан кейін осы станцияларымызды алып тастауымыз қажет. Үкіметпен қуаты 100 мегаваттық станцияларды орнату жөнінде келіссөздер жүргізіп келеміз. Ал мына күн батареялары цитрус бақшаларының орнында пайда болды. 160-тан астам фермер өз жерлерін электр станциясының құрылысына беруге келіскен. Үкімет 20 жыл бойы электр қуатын сатып алуға кепілдік береді. Бұл оларға мандарин сатқанан 3 есе артық пайда келмек. 104 жер телімінде станциялар салуды көздеп едік, бірақ панельдер орнату үшін ашық жер қажет. Күн сәулелері белгілі бір бұрышпен өткені маңызды, және ағаштар мен өзге бір нысандардан көлеңке түспеуі керек. Осы шарттарға 87 жер телімі сәйкес келді. Құрылыс үшін ерекше лицензия қажет болғандықтан ақырында 77 телім қалған. Корея үкіметі 2030 жылға дейін аралда тек электр көліктері жүреді деп жоспарлаған. Қазір олардың саны 16 мыңнан асып отыр, ал 10 жылдан кейін 377 мыңға жетеді. Электр көлігі кәдімгіден 2-3 есе қымбат тұрады. Сол себептен үкімет белгілі бір соманы бөледі. Ал провинциямыз шамамен құнының 40%-ін өтейді. Жаңа автомобиль алғандардың 40%-ы электр көлігін таңдап жүр. Чеджу аралында ескі көлігін электр көлікке ауыстырғысы келетіндерге 1,5 мыңнан 3 мың долларға дейін төлейміз. Сондай-ақ электр көліктерін пайдалануға ынталандыру үшін аралда 14 мың қуаттандыратын станса орнатып, бірнеше жыл бойы көліктерді тегін қуаттаған. Тек биыл наурыз айынан бастап бұл қызмет ақылы болады. Дегенмен оның бағасы бензин немесе дизель отынан арзан болмақ. Бақтоп Таева, Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Париждегі әйгілі сәнапталығы жаңа жобаны қолға алып отыр. Олар енді қоршаған ортаға зиян келтірмейтін киімдерді шығармақшы. Әлемнің ең танымал брендтеріне бұдан бұлай осындай талап қойылуы мүмкін. Өйткені сән саласы экологияға ең көп зиян келтіретін көрінеді. Сәнді киім байқауларына қарап, бұл әлем бойынша қоршаған ортаны ең көп ластайтын салалардың бірі екеніне сену қиын. Киім мен әшекейлерді өндірушілер жылына ауаға 1 миллиард тоннадан аса газ шығарады екен. Бұл бүкіл халықаралық әуе рейстер мен теңіз кемелерінен шығатын газ мөлшерінен асып түседі. Бұл Парижде сән киім саласында істейтін бүкіл кәсіпорындардың қозғалысы. Ол қаламызды табиғатқа жауапты мода орталығына айналдырғысы келеді. Мақсат – сән киім саласының экологиялық және әлеуметтік жауапкершілігін арттыру. Әлемдегі ең танымал сән үйлері Парижде орналасқан. Ұйымдастырушылар оларды өз шарасына тартуға ниетті. Жалпы елде экологиядан хабары бар дизайнерлердің жаңа буын тәрбиелеу мақсатымен мектептерде арнайы жоба енгізілді. Сондай-ақ табиғатқа қамқорлық көрсететін брендтер үшін арнайы сыйақылар тағайындалады. Ұзақ уақыт бойы сән саласы бұл мәселеден қауіптенетін. Себебі олар қоршаған ортаны ластаған үшін айыппұл мен қосымша салықтар салынатынан қорқатын. Бірақ бүгін жағдай өзгеріп барады. Бүкіл әлем бойынша тұтынушылар, әсіресе жастар тұрақты дамуға көңіл бөліп жүр. Мода саласы да бұдан тыс қалған жоқ. Бір жылдан кейін шара ұйымдастырушылары подиумдарда тек экологиялық трендтерді көргісі келетіндерін айтты. Әлемдегі ең ірі нарықтардың бірін өз еркіне көндіру тек Париждің қолынан келетін түрі бар. Бақыт Топтаева, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Франция, Париж. Енді шетел баспасөз беттеріне шолу жасайық, арна қосулы болсын. Еуропа
Иранға салынған санкцияларды айналып өтудің амалын тапты. Жаңа қаржы механизмы алдағы күндері іске қосылмақ деп хабарлайды Спутник Ньюс. Осылайша Лобритания мен Франция және Германия үшеуі бірігіп, тәуелсіз қаржы институтын құрады. Бұл механизм Иранда бизнес жүргізуді жоспарлаған еуропалық компанияларды ақыш санкцияларының қаһарынан қорғайды. Сонымен қатар еуродақ халықаралық қаржы жүйесін жаулап алған долларға тәуелділіктен арылуды көздеп отыр деп жазады басылым. Иранның ядролық келісімінен шығатынын мәлімдеген ақыш мұнай экспортында қамтитын қосымша шектеулерді енгізген еді. Осылайша кәсіпкерлердің жағдайы былтыр мамыр айында қиындай бастады. Еуропа елдері бұл шешімді қолдаудан бас тартып, Тегеранмен арадағы сауданы жалғастыра беретінін мәлімдеді. Болашақтағы құрылыс саласы қалай өзгермек? Жаңа технологиялар қойылған Копенгагендегі көрмеден осы сұраққа жауап табуға болады. Даниядағы сәндік өнер жөніндегі Корольдік академия ұйымдастырған шараға 15 зерттеуші қатысыпты. Олар архитектуралық дизайн мүмкіндіктерін зерттейтін жаңа цифрлық құралдарды пайдаланған деп хабарлайды көрмені тамашалаған Евроньюс тілшісі. Көпшілікке ұсынылған жаңа идеялардың арасынан роботтардың қолынан шыққан көміртегі мен шыны талшықты құрылымдық платформалардың ерекшелігін айтуға болады. Бұл материалдар қазір құрылыста кеңінен қолданылатын кәдімгі темір конструкциялардан 5 есеге берік болып келеді. Әрі салмағы да 5 есе жеңіл дейді сарапшылар. Басқа зерттеушілер деформацияланып, пішінін өзгертетін материалдарды қолданыпты. Болашақта салынар ғимараттарды қаптауға болатын бұл заттардың көмегімен қажетті қуат көзін өндіруге де болады екен. Көрме осылай еуропалық зерттеу жобаларына негіз болмақ. Мышықтың когнитивті әрекет барысындағы маңызы екі ғасыр бойы елеусіз қалып келді. Scientific American басылымы осы мүше туралы ғалымдар ашқан соңғы ғылми жаңалықтар жөнінде баяндап, мұның маңыздылығына тоқталады. Бұдан біраз бұрын ғылми әлемде мышық қозғалыс аппаратын бақылау үшін ғана керек деген жаңсақ пікір қалыптасқан еді. Журналист әрі неврология магистрі Диана Квонның жазуынша, нейровизуализация зерттеулер біраз жайттың бетін ашыпты. Мышық айналаны тану механизмдерінің жұмысымен эмоцияны қадағалау ісіне қатысады. Ал жануарларға жүргізілген зерттеулер бұл мүшенің әлеуметтік және когнитивті қабілетті дамытудағы рөлі орасан екендігін айқындап берді деп жазады автор. Science журналында осы аптада жарық көрген жаңа зерттеуге сүйенсек, мышық адамның әлеуметтік тәртібіне жауапты түрлі сигналдарды өңдей алады. Кәрілікті тоқтатуға бола ма? Швециялық психиатрия профессоры Ингмар Скук қартаю процесін тоқтату бүгінде өмір шындығына айналғанын айтады. Жасы 70-ке толған қазіргі қариялар осыдан жарты ғасыр бұрын өмір сүрген 50 жастағы адамдар секілді. Қазір көптеген елдер қартаю процесін кеңінен зерттеуге ден қойып отыр. Бұл құбылысты зерттеу ісіне бөлінер қаржы да ұлғайды. Күллі әлем бойынша қариялардың саны алдағы 10 жылда бұрын соңды болмаған қарқынмен көбейеді. Буын алмасқан сайын олардың дене бітімі, психикалық және интеллектуалдық көрсеткіштері жақсара береді деген профессор Скук қоғамдағы өзгеріске қатысты мынадай дәлелдерін алға тосыпты. 1971 жылы 70 жастағы әйел адамдардың қан қысымы орташа есеппен 170 болса, қазір бұл көрсеткіш 140-қа дейін төмендеді. Ер азаматтардың қан қысымы да реттеліп 160-дан 140-қа жеткен. Қан қысымының реттелуі адам денсаулығының нығайғандығын білдіреді. Мұның себептерін өзара байланысты факторлардан іздестіру керек. Егер Швецияны мысалға келтірсек, бұл мемлекеттің әл-ауқаты әлдеқайда жақсарды. Мұнда 1944 жылы дүниеге келген адамдар сенбі күні жұмыс істемеді. Демалысқа уақытын көбірек арнап, білім сапасы да артты. Тұрғындар кең баспанаға ие болды. Осының арқасында өмір сүру жасы ұзарды. Әрі ұзақ жасаған жандардың денсаулығы да мығым дейді профессор.
Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Самары астанасы Могадишода ланкестер жарылғыш зат орнатылған автокөлікті жанармай құю бекетінде жарып жіберген. Оқиғадан екі адам мерт болып, тағы бесеуі жарақат алды. Жойқын жарылысқа қатысты жауапкершілікті аймақтағы атышулы Аш-Шабаб ланкестік тобы өз мойнына алды. Жорда ақша ве күштері елдің оңтүстік аймағына соққы беріп, аталмыш ұйымның еруге жуық жауынгерінің көзін құртқан. Әскерилердің айтуынша жергілікті жасақтарға қолда көрсету мақсатында қарулы топтарға қарсы операция жиі ұйымдастырылып отырады. Ал Венесуэлада қаңтардың 21-нен басталған наразылық шерулері кезінде 40 адам қаза тауып 850 тұрғын қамалған. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары мәлімдеді. Оның айтуынша көз жұмғандардың 26-сы атылған. Тағы 5 тұрғын үйлерді тінту кезінде өлтірілді. Абақтыға жабылғандардың арасында 77 бала бар. Ал соңғы мәліметке қарағанда Венесуэла прокуратурасы оппозиция жетекшісі Хуан Гуайдоға қарсы тергеу бастап, оның есеп шотын жауып тастаған. Логитик Венесуэлада президент Николас Мадураға қарсы шерулер қаңтардың 21 күні басталды. Екі күннен кейін ұлттық ассамблея басшысы Хуан Гуайдо өзін уақытша президент деп жариялап, елде сайлау өткізуге уәде етті. Оны әлемнің бірқатар елдері президент деп таныды. Суданада жаппай наразылық шаралары тыйылар емес. Ақпарат көздерінің хабарлауынша ереуілдерден 30-ға жуық адам қаза тапқан. Естеріңізде болса, Суданда өткен жылдың 90-сынан бастап халық жаппай бас көтеріп жатыр. Ашынған жұрт елдегі нан мен басқа да тауар түрлерінің қымбаттауына наразы. Қазір елдің кей аймақтарында төтенше жағдай жарияланды. Қала көшелеріне жиналғандарды тарату үшін тәртіп сақшылары күш көрсетуге мәжбүр. Бірақ дүрліккен жұрттың басылар түрі жоқ. Ұлыбританияның гуманитарлық агенттіктері Йемендегі жағдайға алаңдаушылық білдірді. 5 жылдан бері қақтығыстан көз ашпаған елде гуманитарлық дағдарыс жайлаған. Бірқатар ұйым өкілдері Йемендегі жағдайды талқылау үшін Лондонда бас қосты. Тілшіміз жалғастырады. Лондонда жиылған 14 гуманитарлық ұйымның өкілдері Йемен халқының әл-ауқатын жақсартуға атсалыспақ ниетте. Себебі 5 жылға созылған соғыста 10 мыңнан астам адам ажал құшты. Гуманитарлық дағдарыс белең алып барады. Әлем бойынша алып қарасақ, Йемендегі гуманитарлық жағдай ең мүшкіл саналады. Сол себепті 14 агенттік жиылып, жаһан назарын осы мәселеге аударғымыз келді. Йемендіктердің хал-ахуалына алаңдаулымыз. 5 жылға созылған соғыс Сауд Арабиясы және өзге де мұсылман елдерінің қолдауына ие Йеменнің үкіметтік коалициясы мен Иран қолдайтын хуситтер арасында өршіді. Айта кетерлігі, хуситтер елдің басым бөлігін жаулап алған. Қазіргі кезде Йеменнің жағдайы нашарлап барады. Халық темір торда жіпсіз байланғандай күй кешуде. Ата-аналар үшін балаларына талғажау болатын ішіп жемді табу оңай болмай тұр. Үй үшін ауызсумен қамту үшін әйелдер ұзақ жолға шығады. Кейбір отбасылар азық-түлік қорын жинау үшін қалың мал алып, жасөспірім қыздарын тұрмысқа беріп жіберуге мәжбүр. Өткен жылдың 90 айында хуситтер мен үкіметтік коалиция өкілдері Швецияда бас қосып, ортақ мәмілеге қол жеткізген еді. Атап айтқанда, қақтығыстарды доғаруға, гуманитарлық жәрдемді жеткізуге мүмкіндік беруге және Хадейда портынан әскерді шығару туралы келісілген болатын. Гуманитарлық ұйымдар болса, бұл үрдістің сылбыр жүріп жатқанына қынжылады. Гуманитарлық көмек жеткізумен Йемендегі мәселе бірден шешіліп, халықтың жағдайы жақсарып кетпейді. Бұл жердегі әскери шиеленісті доғару үшін саяси тұрғыдан тиімді шешім қажет. Бұған дейін үкіметтік коалиция Хадейда портын басып алуға тырысып бақты. Алайда толыққанды әскери операция жүргізуге қауіптеніп отыр. Себебі аталған порт сырттан азық түлікті жеткізетін жалғыз ғана жол. Елді жайлаған аштықты тоқтату үшін Біріккен Ұлттар Ұйымы да Хадейда портынан қарулы әскерді шығаруға үндеп отыр. Бақыт Топтаева, Хабар 24. Қарағандыда бірінші сынып оқушысы мектеп терезесінен секіріп кетті. Ал Сәтбаев қаласында өрттен 4 жасар сәби көз жұмған. Батыс Қазақстан облысында 7 көлік соқтығысып, жол кептелісі пайда болды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада.
Қарағандыдан мектеп оқушысы терезеден секіріп кетті. 7 жасар қаршадай қыздың көрер жарығы бар екен. 3-ші қабаттан қалың қарға құлаған бала дінаман, еш жеріне зақым келмепті. Ал оның неліктен мұндай қадамға барғаны әзірге жұмбақ. Оқушының өзі ештеңе түсіндіріп бере алмады. Анығы оқиға ағылшын тілі сабағынан соң болған. Қазір аталған факті бойынша тәртіп сақшылары тергеу жүргізіп жатыр. Сабақ біткеннен кейін баланы сапқа тұрғызады да, мұғалім өзі бірінші болып баланы жаңа неге алып барады. Кабинетке. Ол бола артты саптың артында тұрған. Езосын кабинетке жаңа өзің оқитын кабинетін жете берген кезде бала несіне түсіп кетеді, что пенал жоғалған, қалдыр кеткен. Это обратно қайтып келген бала осы жерге. Қарағанды облысының Сәтбаев қаласындағы көпқабатты үйдің бірінде өрт шығып, 4 жасар сәби көз жұмды. Тұрғын үйдің бірінші қабатындағы пәтерден шыққан қызыл жалын сөндіруге 22 адам мен 6 техника жеткен. Өрт сөндірушілер үйге енгенде баланың өлі денесі табылыпты. Ал денесін күйік шалып, газға уланған 31 жастағы әйел ауруханаға жеткізілді. Болжам бойынша өрт электр сымының қысқа тұйықталуынан болған. Астана қаласындағы екі қабатты үйде өрт шығып, қызыл жалын 150 шаршы метр аумақты жалмады. Әуелі үйдің ағаш қаптамасы тұтанып, кейін өрт екінші қабатқа және шатырға жеткен. Оны сөндіруге 24 адам мен 5 техника жұмылдырылды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Петропавлда жол-көлік оқиғасы салдарынан 4 адам түрлі дене жарақатын алды. Апат қаланың қақ ортасында болған. Қатты жылдамдықпен келе жатқан Lexus автокөлігінің жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кетіп, Toyota Camry маркалы көлігімен соқтығысқан. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Бүгінгі күні жол апатына түскен 3 адам дәрігердің қарауынан кейін үйлеріне жіберілді. Ал біреуі қазір ауруханада ем қабылдап жатыр. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. 4 адамның біреуі ауруханаға жатқызылды. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі сараптамалар тағайындалды. Батыс Қазақстан облысындағы Самара-Шымкент күре жолының 344-ші шақырымында ірі жол апаты болды. 7 бірдей жүк көлігі соқтығысып, соның салдарынан кептеліс пайда болған. Куәгерлердің айтуынша, алдыңғы көлік жылдамдығын бірден тежеп, соңынан келе жатқан бірнеше машина тайғақ жолдан тоқтай алмай қалған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Ал Ақтауда ер адам өзін-өзі өлтірмек болды. Ұялы телефонға түсірілген мына кадрде жолға жүгіріп шыққан адамды көліктердің айналып өткені көрініп тұр. Ал «Газель» маркалы жүк машинасының жүргізушісі дөңгелек астына түсе жаздаған жігітті ұстап, полиция жасағын шақырады. Тәртіп сақшылары кінәлі тұлғаға қатысты хаттама толтырылғанын хабарлады. Оның неліктен өзіне қол жұмсамақ болғаны анықталып жатыр. Ақтауда бетін тұмшалап алған екі жігіт азық-түлік дүкенін тонамақ болды. Оқыс оқиға 13-ші шағын ауданда тіркелді. Дүкенге баса көктеп кірген бұзақылар кассадағы ақшаны талап етеді. Ал сатушы болса дабыл тетігін басып үлгерген. Дереу ізін суытқан күдіктілерді қазір полиция іздеп жатыр. Жалғастырайық, елімізде қызылша ауруына шалдығу дерегі азайды. Өткен аптадан бері ел өңірлерінде бұл дертті жұқтырудың бірден бір оқиғасы тіркелмеген. Ал Астанада көрсеткіш 2 есеге төмендесе, Алматыда бір ғана жағдай анықталды. Бұл жөнінде бас мемлекеттік санитарлық дәрігер Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша, аталмыш вирустың өршуіне иммиграциялық процестер себеп, яғни арнайы зерттеу нәтижесінде аурудың қоздырғышы Еуропа елдерінен келгені анықталып отыр. Оған қарсы тұру үшін екпе алуға мән берген жөн. Айта кетейік, елімізде қайта вакцинациялау әрбір 6 жыл сайын өткізіліп тұрады. И самое главное, қазір басым жағдайда өз анасынан жатыр ішілік иммунитет алмаған балалар қызылшаға шалдығып жатыр. Сондықтан мұндай жағдайдың алдын алу үшін вакцинациялаудың маңызы зор. Сол себепті ата-аналарды балалардың екпе алған алмағанын тағы бір тексеріп, дер кезінде екпе алуға шақырамыз. Ендігі кезек баспасөзге шолу айдарында, оны әріптесім Данияр Сұлтанұлы таныстырады. Данияр, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, Жанар. Отандық баспасөз беттерінен аз кем ақпаратты бірер минуттардан соң жеткіземін. Айқын республикалық газетінде «Тентекте де тентек баратты» мақала жарық көріпті. Қазіргі жастар қайнап тұрған бойындағы күшті теріс бағыттарға жұмсайтына қынжылады. Мақала авторы Нұртөре Жүсіп. Соңғы кездері Түркістан, Қызылорда, Қарағанды және Ақтөбе облыстарында жастар арасында бірнеше төбелес тіркелгені мәлім. Әлеуметтік желіде таратылып жатқан бейнежазбаларды көргенде тұла бойың түршігеді. Қандай қатыгездік?
Бірақ бізде жас болдық, бізде төбелестік, бірақ төбелесе қалса құлағанды теппейтін едік, ал жығылғанға жұдырық жұмсамайтынбыз деп ой түйеді мақала авторы. Еліміздің қылмыстық заңнамасына сәйкес ауырлық тудыратын жағдайда жасалған бұзақылық үшін 14 жасқа толған тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жасөспірімдер топтасып құрдастарына қатысты құқыққа қайшы әрекет жасаған кезде дәл осы бап бойынша қылмыстық өндіріс ашылады. Осыған байланысты ата-аналарды, оқу орындарының ұстаздарын жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу мақсатында балаларға қылмыстық жауапкершілікке тартылатын жасқа жеткендігі туралы алдын ала ескертіп, ойланбай істелген әрекеттің соңы неге әкеп соғатынын айтуға шақырамыз. Ел газеті Егемен Қазақстанда «Қызыл кітапта қамқорлыққа зәру» деген мақаланы оқи аласыздар. Оның авторы «Қызыл кітап тізіміне енгізілу үшін қажетті дерек жеткіліксіз екендігін алға тартады. Сондықтан бұл жұмыста саны сирек жануарлар туралы жаңа деректермен қатар бұдан 10 жыл бұрынғы ақпараттар әлі күнге дейін пайдаланылады екен. Соған сәйкес «Қызыл кітаптың» келесі басылымы жарық көргенше маман зоологтарға осы жануарлар жайлы жаңа мәліметтер жинауға мүмкіндік тудырып, зерттеу жұмыстарына жағдай жасау керектігі айтылған. Енді осы зоология институтының маманы, биология ғылымдарының кандидатын айтқан ойына назар салсақ. Қазақстан «Қызыл кітабының» келесі басылымын жарыққа шығару үшін зоолог мамандарға зерттеулер жүргізуге жағдай жасап, қаржыны кешіктірмей бөлу керек. Қазақстан жануарлары ішінде омыртқалылар ғана емес, омыртқасыз жануарлар да бар. Олардың да «Қызыл кітабын» жарыққа шығару керек. Мен осы институтқа орналасқанымда 800 адам жұмыс істесе, қазір 8 адам ғана қалды. Қаржы бөлінбегеннен кейін мамандар күнкөріс үшін әр жаққа тарап кетті. Институт жабылудың алдында тұр. Әлемге қазақ сөзін кім танытар? Түркістан газеті осылай жазады. Мақалада еліміздің 30 ақын және 30 жазушының шығармаларын қос томдық антология ретінде әлемнің 6 тілінде басып шығару жоспарланып отыр. Бірақ әлі күнге дейін осы тізімге нақты қай қаламгерлердің енетіні әлі күнге дейін беймәлім болуда. Жиында сөз алған прозаик Дулат Исабеков мұндай жауапты іске мұқият болу керектігін, шығармалары аударылатын қаламгерлер арасында өзіне бейтаныс бұрын соңды жазғандары көзіне түспеген бірдекілі кісілердің бар екенін айтып қалды. Қазақ әдебиетіне еңбегі сіңген беделді прозаик тектен текке ілігіздеп реніш білдірмесе керек. Демек, шетелге қазақ әдебиетін танытуы тиіс қаламгерлерді сұрыптағанда әлі де болса қатылдау қарау қажеттігі байқалады. Мен де әзірге осы бірер сағаттардан кейін тағы жүздетін боламыз. Жанар. Данияр, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Израильде арғын тайпасы салған көне ғимаратта болды. Шамамен 13-ші ғасырдың орта тұсында тұрғызылған тарихи нысан бүгінгі күнге дейін қаз қалпында сақталған. Бұл жаңалықты таяу шығысқа ат басын тіреген бабалар ізімен экспедициясы ашты. Айналасы қамалмен қоршылған ескі Иерусалим тарих қойнауынан сыр шертеді. Осы жерде тарихи ескерткіштер жетерлік. Бұл мекенді мәмлүк қыпшақтар билеген тұста құрылыс қарқын алған. Мешіт, мектеп пен кесенелер жаппай бой көтерді. Қазір біздің тұрған жеріміз Туркан Хатунның жатқан жері, мавзолейі. Туркан Хатун бұл Хорезм шахтың шешесі. 1219 жылы Шыңғысхан келген уақытында олар Иранға қарай кетеді. Бәрібір бұл кісі тұтынға түсіп, Самарқанд қаласында тұтынға түседі. Бірақ артынан шамасы Шыңғысхан оны тұтқыннан жіберуі мүмкін. Мәмліктер тұрғызған ғимараттар Иерусалимнің әр көшесінде орналасқан. Олардың қасбеті түрлі түсті тастармен көмкерілген. Сәулет өнерінің мұндай стилі облак деп аталады. Кіреберісте құрылысшының аты жөні жазылған. Бабалар ізімен экспедициясы барысында осындай ғимараттардың бірін арғын руынан шыққан азамат салғаны анықталды. Звали этого человека, так написано в арабских источниках, так его имя появляется в надписи, Аргун Эль-Камили. Бұл адамның аты Аргун Эль-Камили, демек ол арғын руынан шыққан азамат болса керек.
Бір білетініміз ол Султанның тігіншісі болған. Бір кезері Султанның ашуына тиіп, Иерусалимге айдалды. Ал бұл әлемге әйгілі жоқтау қабырғасы, юдаизмнің діни орталығы. Жыл сайын осы жерге миллиондаған турист келеді. Иерусалимнің қасиетті ескерткішін осы күнге дейін сақтап қалуға дешті қыпшақтан шыққан мәмлүктер зор үлес қосқан екен. Астыңғы төрт қатары бұл Ирод патшаның уақытында салынған. Оған 2000 жыл болды. Оның үстінде жеті қатар бұл арабтардың, әмуяттардың уақытында заманда салынған. Жетінші, сегінші, тоғызыншы ғасырлары. Ал оның үстіндегі 17 қатар бұл біздің бабаларымыздың уақыты мамлюктердің кезінде салынған. Бұл да бір енді бізге азғандай болса да бір қатысы бар жерде есептейік. Өйткені бұл зарлы жарға біздің бабаларымызда қол ұшы тиген. Израиль мәмлүктер кезеңінің қаншама құпияны бүгіп жатыр. Бар жоғы бір аптаның ішінде қазақстандық экспедиция ата бабаларымыздың мұрасын зерттеп, тіпті таңдай қақтырарлық жаңалық ашты. Жасын Біркенов, Ернұр Досжанов және Самат Бекбатыров, Хабар 24, Израиль. Қазақстанның жасөспірім биатлоншылар Словакиядағы әлем чемпионатында жүлделі орынға қол созым қалғанда қалыс қалды. 7,5 шақырымды эстафеталық жарыста Кирилл Бауэр, Никита Ахатов, Владислав Киреев үштігі 4-ші орыннан көрінді. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Алдағы жұма күні Астанадағы Дәулет спорт кешенінде теннистен Дэвис кубогының бірінші іріктеу кезең аясындағы ойындар өтеді. Қазақстан әлемдік топтың финалдық жолдамасын Португалиямен сарапқа салады. Команда капитаны Диас Досқараев айтулы сынға дайындық барысын сөз етіп, қарсыластардың қарымына баға берді. Португалия сапында Жоу Соуза мен Педро Соуза және Жоу Домингеш, Гаштан Элияш бар. Қазақстан Михаил Кукушкин мен Александр Недовесовке сенім артады. Александр Бублик, Тимур Хабибулин, Денис Евсеев те кортқа шығуы мүмкін. Өте қызық ойын болады деп ойлаймын, себебі біздің команда ең мықты ойыншылардан құралған. Өздеріңіз білесіздер, Португалия командасында ең мықты ойыншылар келіп тұр. Ол команда біздің командаға кішкене сәйкес келіп тұр. Мықты бірінші ойыншысы бар, елге кіретін. Тәжірибелі көптеген жеңімпаз ойындарын қатысқан. Біздің 5 ойыншыларымыз осы Астана қалаға ерте келіп, дайындалып, бәрін ұнатып, жалпы біздің командамызда дайындық өте мықты өтіп жатыр деп айтуға болады. Қазақстан мен Португалия арасындағы теннис бәсекесі жұма күні басталады. Алғашқы жарыс күні жекелей сындағы 2 ойын өтеді. Команда капитаны Диас Досқараев осы 2 кездесуде матч тағдыры шешілетінін айтады. Сенбіде жұптық сайыспен тағы 2 кездесу бар. Жалпы есепте жеңіске жеткен команда қараша айында Мадрид қаласында өтетін финалдық сынға жолдама алады. Елімізде алғаш рет тректен әуесқойлар арасында жарыс өтеді. Бұл спорт түрі ерекше дайындықты қажет етеді және қауіпті саналады. Сондықтан олимпиадалық даярлау орталығының мамандары сайыс алаңын қарапайым адамдардың қолданысына ыңғайлы қылады. Олар осы арқылы велоспортты насихаттап, бұқаралық спорттың дамуына серпін бермек. Әуесқойлар арасындағы жекелей және топтық жарыстар алдағы демалыста Сарыарқа велотрегінде өтеді. 2 күнге созылатын бәсеке 6 жас ерекшелігі бойынша ұйымдастырылады. Шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионатының кезекті тур ойындары өтті. Құлагер көш соңында қалған Астанадан 6-2 есебімен басым түсті. Алтай Торпедо хоккейшілері де қарсыластар қақпасына 6 шайба соқты. Өскемен командасы топ бастаған Арланның азуын қайтарды. Есеп 1-6. Ертіс овертаймда Номадқа есе жіберді. Алматы сырт айында 2-1 нәтижесімен Теміртауды жеңді. Бейбарыс Горняктың осал тұсын тапты. Бүгін командалар қарымта ойын өткізеді. Барыс құрлықты хоккей лигасында Сібірден ұтылды. Новосібір қаласындағы ойын овертаймда аяқталды. Есепті екінші кезеңде айдын иелері ашты. Барыс үзілістен кейін қарымта қайтарды. Астаналықтар сапынан Максим Семенов таразы басын теңестірді. Негізгі уақытта жеңімпаз анықталған жоқ, овертаймда Сібір хоккейшілері мергендікті танытты. Барыс келесі кездесуін ертең өткізеді. Астанаға Петербургтың СКА командасы келеді. Әзірге осы арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.